дайындық. Ты бұтшыт қой? Нажағым жүндесек, нажағы бұзылып қалады. Нажағым жүндесек, нажағы бұзылып қалады. Мына жыртығын жамасақ, мына жақтың басқа жыртығы шығады ғой. Сығып-сығып. Так, сен бала. А олар бұрыннан таныс, и олар бір-бірін тартып атсам, мен оның ештеңке демеймін, мен оны едеймін. Таблан сан это сен. Другое совсем поешь, чем детки. Лучше не добавляйся сюда в конце, ладно? Для меня это реально большой шаг вперед. Когда на человека надеешься и уверен в том, что сейчас даст жару, как говорится, и он этого не дает, немножечко есть момент разочарования. Маған бір бәрі жылы қарап, сен жасай алады екенсің ғой дегенде. Сонда көз қарастар, өзімде кішкене сенімділік өзімде тұла бастады. Сол өзгерістер. Кеше шықты да ол. И біздің бұрын командада болған жігіттер жаңа, Шексіздік, JMC, Жандос секілді дарынды жігіттер болатын, солардың сахнада қалай қозғалатынын, солардың несін алып өзіне. Анадан бір түйіршегін, анадан бір түйіршегін алып, кәдімгі солардың бәрін қозғалыстарын синтезін жасап, сонда бір тұтас бір дүние жасады, жаңа биледі де, жаңа бұрында айтып келеді, бұрында тұрып алып, енді былай-былай істеп қойып, сонда бір нәрселер істеді, өзіміз көзіміз мынандай. Адамдарға да жақындап қол беріп сөйтіп. Иә, кәдімгі қорықпай адамдарға ғана. Енді келесі неде бізге лирика жасау керек болып тұр. Мүмкіндігінше шоу жасау керек. Шоу лирика, иә. Енді ондай шоу болғанда үкі тағып алып, ондай көтенгі үкі тағып алып, ондай билеу емес, бір сондай бір қызықты қылып жасау керек қой, қойылымды ше. Приготовить лиричную песню, полную, целую. Ну, не, можно и грустную, можно и грустную. И к этой песне нужно шоу. Блин, я так считаю, лирика для меня это очень легко. Там, да, это же легко про жизнь на раз накидать. Да, рух, волан, ухо, ну, ай, переслась на. Как вы думаете, что вы будете делать? Лирика должна быть не кач такой, не как обычно, а лиричная, красивая песня. Вот. Честно сказать, мне это шоу не было интересно, наверное, до эпизода 3-4. Но потом я проникся духом конкуренции, и я захотел дальше, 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 дальше. Мне стало интересно, что мы можем сделать и как показать свои силы. Я надеюсь, мы покажем свои силы в полный рост, и наши ребята выйдут в финал, пробьются. Минимум один, максимум два. Я, наверное, буду писать сестренкам, посвящать сестренкам. Сестренкам? Да, такой чил, не напрягающий, по типу Snoop Dogg, Boss is Life. А шоу какое? Нужно шоу. Нам нужно полное шоу. Вчера ты чуть не вылетела. Это было очень печально. Бой, если бы ты вылетела. Шоу. Вчера очень плохо текст ты знала. Вот, это было видно. Саундчекке қарағанда, саундчекте өте жаман болды. Мен саундчекті ойладым, ол примерно ұшып тұр деп. Иә, стиль өзгере басталды, бірақ үйренбедім де, сол үшін мүмкін көрсете алмадым толықтай өзімді. Айзада будет учить текст, Айзада будет работать по стилю, будем с ней работать. Вот, Аяна тоже, мы будем работать над его шоу, и все эти дни мы будем с ними работать. Өздері жүректі жылытады, кибетірлікке батып шаршап үйіме кетсем, бәрін ұмытамын жайғана сәбиім күлсер. Ананың жүрегі жалғыз кереметі қаламын, әке болсамдағы бәрі бір сен үшін баламын. Отбасым қамал, мен ұлғаны жауым кері, бақыттымын, саған да осы тілерім. Сәби айналды ерге, анашым балаң әке, маңызы жоқ басқаның көз салғанда бесікке. Сәби айналды ерге, анашым балаң әке, маңызы жоқ басқаның көз салғанда бесікке.
сәби айналды ерге, ағашым бала нәке, маңызы жоқ басқаның, көз салғанда бесікке. Сәби айналды ерге, ағашым бала нәке, маңызы жоқ басқаның, көз салғанда бесікке. Жылама. Ты бұтшыт қой? Бұтшыт қой. Қалымыз жақсы, дайындық. Енді кеше сон студиядан кейін келдік. Жаңа сен сахнадан ол LED экрандардан көрсететін нәрселеріңді не істеп монтаж жасап, бәрін сүйтіп отырып, кеше күні бойы сол дайындықпен өтті ғой. Кеше мен ғана шаршаған сияқтымын ғой, сен үйіңе кеттің сразу ұйықтаған сияқтысың ғой. Жоқ, ұйықтамадым. Тамақ іштің де жата қалған сияқтысың ғой. Мен ұйықтасам былай оқымаушы едім, мынаны оқып тұрсаң да. Оның әр несін орнын қою керек қой. Кеше мен саған түнде бірде звондадым, дауысың алло алло деп жатырсың, ұйықтап жатқансың ғой сен. Оны балалы бар адам түсінеді оны деген. Туалетке барып дайындал, тағы да ұрсу керек, айқайлау керек. Менде өз сәті түсіп, көңіл күйім де қазір онша емес, ұрсуға оқталып тұрмын. Дауыс көтере алмайсың ба? Әшейін дауысыма айтып жатырсың ғой сен. Сәби, жоқ, әшейін даусыңды жіңішке қылсаң болды, жоғары көтер. Сәби, міне осылай көтерсек, ең болмаса осылай. Сәби айналды ерге сен, сәби айналды ерге деп жатсың сен. Сәби айналды ерге. Иә, осылай. Көрек пе? Е, тағы бір рет көш. Сәби, тым қатты бір қал. Ал қосыл айта бер. Жоқ, ана өткен конкурс неде, сахнада шыққан өлеңімде ол кезде өз еркім өзім шығарған әнім, ал осы жолы міне менторлармен бірге шығардық, бірақ сол өзіме қайырмасы қатты ұнап тұр, бірақ өзі айтқан ұнамай тұр да. Сонда бәрі сен адами тұрғайда тосқалар жолыға жи-жи, қорқыныш егеді жи-жи, өте толқынде өлімі адамды қасиет, сол кезде қалсын өлімі жетсе толғаныңа кетпе, өзіңді жек көрмей дүңіз болы елді. Ратай ата қалдырма, сенің бастық болған деген адамға, қалда қалда уақыт өтсе бәріңіз кетеміз сұрттан. Қазіргі уақытта адамдардың басында өте көп проблема, өте көп қолайсыз жағдайлар. Білмеймін, бір ақылды ешкім емеспін оларға, жай ғана бірдеңке айтатын. Ал өзімнің басынан өткеннен кейін, сол жағдайдан шығып үлгергеннен кейін, оның оңай жолы жай ғана ноет жетпеу екенін түсіндім да. Көп жағдайда мұңыңды айтып, жылай берсең, өмір сені жылата береді. И сондай тақырыпта алдым, өте кішкене күрделі ауырлау тақырыпта. Мария, Мария, Мария. Ништяк, ништяк. Джакси. Джакси. Гэнг. И, короче, шеуін мафияға теңеп тұрмын ғой, өмірді, тағдырды, табысты, короче. У нас, да, у нас мы говорим им, советуем, но они в основном сами показывают свое. А, братан, вот это я хочу, вот это хочу. Я вот это не хочу, это не в моем стиле, вот это в моем стиле. А потом мы уже доделываем то, что он хочет. Жолда бұға арқашандаймын, барымды берем сендер үшін, жетеді қолдауға менің күшім, бұл өлеңдегі әр сөзім шын. Берек аға больше помогает по
тексту, допустим, по танцам, потому что он на казахском пишет сам. А Тайр на казахском то, что не пишет, он не может в этом плане помочь. Но в целом, как шоу, поднять настроение, там, мотивировать, тоже от него есть огромная прям поддержка, польза. А по одежке что будет у тебя? Алло, Канарова должна была поговорить с Биботой насчет моей одежды. Что-то найдете, да, короче? Нормально. Да, она сегодня сейчас послушает тоже. И по настроению песни сказала, типа, одежду подвину. А ментор Лардан Басха Алуаха Ханам Озеку Матисуатр Казар. Сол. Сондахтан Дайндах Кштовожатр. Джинсы какая-нибудь толстовка. Или это шорты, то такая какая-то сверху толстовка должна быть. Она, потому что она няшка, она не этот... как ее называется? Не анимешка. У нас Айзада, она вообще же новичок, она никогда не стояла на сцене, никогда не выступала с микрофоном, соответственно, она все-таки до сих пор еще не может побороть вот это вот сильное волнение, переживание. Вот, по-моему, комфортнее. И звучишь ты лучше, да, Наска? Даже не каждый профессионал, наверное, который уже много лет на сцене, может справляться с такими эмоциями, поэтому это ей простительно. Я думаю, должен оказаться в финале наши два и Джуза Нейтрон Айбек. Сен жазып сөздің бе? До конца? Қажы мен Атила жалпы деген кішкене олдскулға жақынырақ болар солай. Сол заманға сай, сол уақытқа қарай істейді, ал мен болсам осы уақытқа сай қолдырып істеуге тырысын. Болды, сол ғана айырмашылық. Бұлай әркім өзінің әңгімесін айтып отыр ғой жерде. Жерін қате, мынаны дұрыстау керек деген ақылы кеңес болды ма? Жоқ. Олар маған түсінге айтпейді. Мен оларға айта дейді. Ошым, ол просто деген нетті қойдым да, мен кеше WhatsApp-қа, қаргима WhatsApp-қа жүрді да. Ал ана минусты неге жүрді, почтаға жүрді. Не, жалпы олар маған шеке деген жоқ. Тректі көрсеттім, трек ұнады болды. Я, мен біз всегда солай жұмыс істейтін біз. Қалай ма? Трек кайф? Да. Трек кайф? Жалпы түбегейлі ерекше деп ойлаймын. Бұнда бит жоқ. Негізі менің характеріме келетін ән емес. По идее. Но... Не знаю, что-то другое. У меня этот... вообще нету бита. Только на пианино. Мынау стойкамен тұрып айтқан дұрыс. Мынандай стойкамен. О, кайф. Ты мог бы со синтезатором вот так выйти. Я просто играть и просто делать что-то. Чего нет? Сағынсаң даусын дала. Сағынсаң даусын дала. Жүмкөме сөзімен алатын шексіз.
белгісіз сапарда жүктің керегі де жоқ сапарға шығатын адамға белгісіз жол өзіммен белгілі арманым құлақ қағым кроссовкам өзің білесің сол баяғы тарым кейді орынсыз кейді шектен шығады өзімде білем олардың бәріне жауап таба алмайм бәрібір мағынасы жалпы маған тиісті менің өмірім туралы сен кәм бірақ кәм серьезно кәм образым айту керексің сол үшін ғой картонный пионер болмайды давай нас жоқ по идее ол негізі я вообще представлял что бля арт жағында өмір өтіп жатады да жизнь деп мына жақта доля позитива бар да видишь а олардың бұрыннан таныс и оларды өйтіп бір бірін тартып жатсам мен оны ештеңке демеймін мен оны не деймін да и ну типа вот это аршын демаса и типа ол ел қиялда отыр да понимаешь қиял сияқты да и это даже оправданно да это нормально ну шоу жарыс өздері жарыс ретінде қарайтын болса мен өйтіп қарамаймын затқа мен ол затқа өйтіп қарағым келмейді мен бұл жерде творчество деп қараймын да мен өзімнің өнерімді көрсетуге келдім болды Все, болт. Қайдан келген шеккен сенімділік? Соны сұрағым деген. Соны айтып отырмын ғой, өзімді сенімсізбін деп айтамай, бірақ аса қатты сенімдімін өзіме, мен бәрін қарамын дейтіндей тоже ондай да жоқ. Қолдан келгенше бәрі. Саған художниктермен сөйлесу керек, саған балерина керек. Да, ол сахна аяғында отырады, и сөйтіп түсіп тұрады, и ол айтып алады, и сөйтіп дүк деп балерина ұшады, и балерина қозғалып жүреді. Сосын сен оқыған кезде, короче, артқа кете бермеші деп айтады дейді сен даже мына жерде қайта қайта да сен оказывается сен андай жоғары айтасың ғой деп айқайлайын жүрді деп бүкті артқа кетіп қалып кетесің артқа кетіп қалып кетесің именно сен неден бірдеңе я думал знаешь как егер балерина болса там айтып айтып боламын и в конце я ее маску типа снимаю короче да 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 давай давай да а олар бір бірін бір бірінен жақын танитынымды білемін сол танығаннан дым өзгермейтін сияқты білгеннен де нетпегеннен де так сен бала деп айтады дейді қысқыл деп айтады так саған не керек сенде мынандай түрпіш түрпіш қағазда шаш үстіне бүйтіп төгілсін деп айтады дейді андай қар сияқты бірдеңке төгуге болмай ма не қалай болады трегін тыңдау керек сияқты тағы бірлес өзінде ой бар ма бір сен үшін баламын отбасы қамалым мен қорғаны жауынгері дегенмен қандай қызық бұл әлем Іштегі сеніммен уайымдама сағынсам даусым бала Thank you.
ток ОМС. А я кускалас. Шын жүректен. Анашым, кешеші бұзық баланды. Мектеп кезінен бастап алып жүрген еді мазанды. Сенің көз жасынды көрсем сыздайды жүрек. Саған жететін адам жоқ 18 мың ғаламда. Әке, сенің мінезі менің қанымда өтелмес. Бір талай қарызым бар, ол сенің тәрбиен. Ол сенің ақылын тек өзінде білемін. Қайталанбас менің ұстазым. Менің жаныма жақын тек отбасы. Өміріміз жарқын жолмен жалғасын. Жоғалмасын. Ынтымақ сіздерге деген шексіз. Менің алғысы. Ата-ананың қадырын балалы болғанда білесін. Түсінесін, не үшін алаңдағанын саған. Алыс сапарға шыққанда жүректерін сезесін. Олардың сағынышы сені жолға қимаған. Әкетай, қазір өзімде әкемін. Баламның болашағына қатты уайымдаймын. Алыс сапар. Есейді олымыз, үмітіңізді ақтаймын. Анашым, сіз мені жақсы білесіз. Апа деп іздеуде сіздің сүйікті немереңіз. Ғаным күтіңіз үйде боламыз. Бәрі жақсы, алаңдамай ұйықтаңыз. Сәті айналы елге, анашым балам әке. Маңызы жоқ басқаным, көз салғанда бесіке. Сәті айналы елге, анашым балам әке. Маңызы жоқ басқаның көз алғанда есіңке. Сенің сұлу келбетін баурайды көздің жанарын. Жүрегім таңдағаны тек бір өзіңсің қалауым. Түсінбеймін қалай жасаған ғашықпын. Сүйетінімді енді қалай бейнелей аламын. Менің баламның анасы мейірімді жан. Қандай да қиындықта дүние суық. Махаббат сезімі бады жүрекке бере жыру. Жүрегі бақтар жаны, менің балапаным. Жеті жөз әлем, дем дарауда. Сәбиім күлсе, жалғыз кереметті қаламын. Демім, бәрің бір сен үшін баламын. Азбан, мен қорғаны жауын керім. Бақыттымын, сағанда осы тілерім. Сәби айналды ерге, анашым балан әке. Маңызы жоқ басқаның көз алғанда бесіңке. Сәби айналды ерге, анашым балан әке. Маңызы жоқ басқаның көз алғанда бесіңке. Сәби айналды ерге, анашым балан әке. Маңызы жоқ басқаның көз алғанда бесіңке. Сәби айналды ерге, анашым балан. Маңызы жоқ басқаның көз салғанда бесікке. Ну, здравствуйте всем. На самом деле в этой жизни бывает все. Не страшно, что ты забыл текст. Это живое исполнение, ты человек, ты растерялся. Такое бывает. Мне очень понравился припев, я его запомнила на всю жизнь, я так поняла. И ты просто, наверное, не собрался. Мен сол уақыт мәтін жаттау жағы өзім қиналып жүрдім. Кеше түн ойы түнгі таңғы 3-ке дейін, таң азан 4-ке дейін отырып жаттадым. Соны мүмкін шаршап та қалдым, соны жаттайын деп. А былай мақтап жерді дегенге сол қатты берілмеге тырыстым. Берілмедім де деп ойлаймын. Өйткені мақтаудың өзі бір күндік қой. Он смог передать эмоции, чувства. Вот, мне понравилось. Выступление ЕКЭ, текст без выполнения задачи 4. Но я не такая суровая. Я за выступление поставила 4. За текст, очень классный текст, я поставила 5. И за выполнение задачи 4. Выступление 3, текст без задачи 4. Мен бұл жерде перформанска, яғни өнер көрсетудің өзіне 2 қойдым. Мәтінге 4 қойдым. 5 қояр едім, егер де ұмытпаған жағдайда. Тапсырманы орындауға дәл сол 4-ті қойдым. 5 қояр едім, егер де мәтін ұмытпасаң. Қайттан сол. Сол негізінде. Ал былай негізі өте жақсы бәрі. Рахмет. Мен де перформансқа 2 қойдым. Мәтінге 4 қойдым.
тоқты тапсырманы орындауға үш қойдым. Барлығына үш қойдым. Барлығына, е, үш пунктқа да. Е, сол, рахмет жұмысыңа. Біз бағаламаймыз сенді. Бірақ алда жыртамыз енді. Бұл жолы осындай болды, алда жырту керек. Рахмет. Кеудеме қадалған шығар назым оңа шығалғанда Жағдайатыма қарамай Қинайтыныңды аямай білмедім Ызғарыл сенің бірдемін Кеудемді тілгенім мұқты болмадым Кешер мені отырмайынды не бет Көк аспаның төрін көзедім мен деміне Сезімді алып ұшатын селдеймін Тіпті ғажайыптарыңа сенбеймін дым Тек келмесім мұл кеткендерің жөн Тек тіңді ғытен Бетсіздерді көрер көздейін жастырған білем Бетпердені бұл әлеп Құралдың ба пәледен неткен Сырларың көп бітпеген Сырлар айқындалмас өмірде кенің ол барсам Адам болмасының көркемдігі тылсам Жырынды жоларымның тістеріне тойсамды Қауқарым бар пікірлеуге артыр әге бой салмағын әсте алдамшы сағым Алдамшы тіпті адым үлгері басқан шағым Болдым төзіп енді шаршадым Мұндай күндерде көрем деп Оң қайтара ұйықтасам Споп біреу сікірме беті алқымнан алған сало Әдеттегі дел оды ғанет Кен қымбат едің маған өміріменге қонаға Жерлі кеудемді босатып, базына назымды жазып Іштегі өшпенділік екпінімен жантыласып Жатқанымда көресіп, қиылығын шақтарда жанымда жоқ үш біреусің Сендер бақыт тапқанды мен еміне Көзге жасалып егілем Жүр көптен тебіне жетем шаттықтың шегіне Бәрін ойға тием Нендей деп айтса да әлдер мен сендерді солай сием Ал сендер, сендер алаша жауап барын тама Барлығын кеттіңдер қалдырып мені төрт қабырға қабуынымды босатқан Келте емес шығарды мен Дегеме қандай қызық бұл әлем Отырмайынды не бет Көк аспаның төрін көзеді мен дәміне Сезімді алып ұшатын селдеймін Тіпті ғажайыптарыңа сенбеймін дым Тек келмесім мұң кеткендерің жөн Тек тіңді ғытен Бетсіздерді көрер көзден жастырған бәлем Бетперделі бұл әлем Сила. Неғо, негізі бәрі жақсы болды. Өнер көрсету жағын айтатын болсам, кейбір жерде демің жетпей қалатты ғо. Неге? Неге олай болды? Сезімге берілу болды. Не, бастысы сол негізі сезімге берілу оқысам болды емес пе. Жалпы, біз сол рахмет айтамыз саған. Күшті болды бәрі. 20% көрсеттім бүгін. Для меня сегодня вы подтвердили, так сказать, свое сценическое имя. Вы были настоящим Атилой, да. Мне у вас очень хороший музыкальный слух. А мне все понравилось, поэтому я поставила везде пятерки, потому что вы готовый артист. Өнер көрсеткеніңе төрт қоям. Мәтін жақсы, мәтінге бес, және тапсырманы орындауыңа да бес қоям. Выполнение задачи без, текст без, брак выступления үш. Атила, негізі өткен жолға қарағанда бүгін рэп көбірек болды енді? Атила, айтшы маған, просто я хочу для себя понять. Я вот пытаюсь текст прочесть. Он концептуальный, да, такой сложный? Он об одиночестве, да? О чем он в целом? Нет, это про разочарование в близких людях.
Сөзін ұмытқан жоқпын, нотадан тайған жоқпын. Ну да, бір-екі жерде дыхание перехватило из-за алқынғаннан. В целом, трек для меня прозвучал как былай болады ғой, бір та-та-та-та-та-та, как будто там до тошноты, до полочки қойып тастаған, бәрі идеально и все. Хотя бы, если бы это было бы по-другому, егер там кішкен бір жерден тайып кетіп, не қылып там қобалжып, маған сол да болмады бүгін, даже қобалжу болған жоқ шығын-шығын. Потому что мне ол тректі бастан айық білем. Выступление 3, текст 4, выполнение задачи 4. У меня все четверки, то есть мне чего-то не хватило, мне эмоций не хватило, именно вот того разочарования. Потому что это самое страшное, это разочароваться в близком человеке. Вот мне не хватило чуть-чуть, не дотянул по эмоции. Поэтому все четверки. Так, Атила, выступление 4, задача 4. Бірақ сөздер мықты болғаннан кейін 5 қойдым. Рахмет. Все, я могу идти. Спасибо. Өмір өзгерді бірден Сен туылған күні тіпті күннің өзі де күлген Өткенгі кез есінде ме Бірге ұшқан есінде ме Біздің күл ұрқыш мен бүгілі Есінде ме, есінде ме Олардың айтқан жан көп Өмірде болмайтын жан көп Аяқтан жалатын жаман көп Бірақ дымға қарамасын қорғаймын дейм Әрдайым қасында боламын дейм Келешекте келім болғанда кейм Қамқоршым болуға өте беріп Сенбе, қолыңнан келмейді дегенде Мән берме олар жаман сөйлей бергенде Берілме өзіне сеніп жеңілме Іштегі сеніммен Сенбе, сенбе, қолыңнан келмейді дегенде Мән берме олар жаман сөйлей бергенде Берілме өзіне сені жеңілме Іштегі сенімен 32 мендік жүрек Соғыда сені күтімен қатты Уайым бөлек қашып кетер Сені көргенде сол кезім сәтті Естейдім мен бірден Айналдым сендік түрден Сүйемін енді ессіз Алғашқы сәттен көрген Күйімдегі есінен кетпей Сенбесікте сен мен сені терпей Қуанды мен бар жан тәнімен Алғысым шексіз менің тәңірге Қиыншылықтар күтсе де сені жеңілме Өмір қатал болса да сен еш берілме Уайымдама арманына жетесін әлі Ұмытпа артында қолда оның бар Тығырық сендерде болса да мін Бар көшімен қомыз Ба-да-да-да Ұмынға ма сен қасында боламын Алынды Мандар Джонсон бұл жамандықтан қорғайды мұн Уайымдама, уайымдама қасында болады Үлкен әпкен, үлкен әпкен, үлкен әпкен Сенбе, сенбе, қолыңнан келмейді дегенде Мән берме олар жаман сөйлей бергенде Берілме өзіне сеніп жеңілме Іштегі сенімен Сенбе, сенбе, қолыңнан келмейді дегенде Мән берме олар жаман сөйлей бергенде Берілме өзіне сеніп жеңілме Іштегі сенімен Іштегі сенімен Сенбе, сенбе Сенбе, сенбе Мән берме Айта берсін олар Сенбе, қасында болады үлкен әпкен
Мун, жұмысыңа рахмет. Енді бәрі түсінікті өте әдемі. Негізі мәтінді оқып отқан кезінде бәрі түсінікті. Бірақ бір зат жетіспей қалды мен үшін жеке. Сенің ішкі дүниең мүмкін сахна шыққан мұн осы тақырыпты алып шыға алмай қалды ғой деймін. Дайын болмай қалды ма? Был момент, когда я посмотрела на экран и увидела видео, вспомнила сестренок, все, что вообще было, и мне захотелось плакать. Өнер көрсеткен үшін сахналық өнерің және толықтың маған жетіспеді. Тақырып ұнаса да, сондықтан да үш мәтінде де жаңағы ұмытып қалғаның үшін. Мәтін бес қояр едім, жаңа ұмытып қалғаның үшін тағы да төрт. Тапсырманы орындауың бес қояр едім, себебі бұл тақырып маған өте жақын. Тағы да жаңағы қателіктерден болып төрт қоямын. Жұмысыңа рахмет. Өнер көрсетуге үш қойдым, мәтінге төрт қойдым. Тапсырманы орындауға Ерболата бес қояр едім деді, мен бес қойдым. Мен сенің выступлениеңе екі қойдым, текстке үш қойдым. Толықтай жұмысты орындауыңа үш қойдым. Рахмет. Негізі Айзада да әр тур сайын өсу барды. Әр турда әйтеуір өсімді көрсетеді. Енді мен жалпы өнер көрсетуіңе төрт қойдым. Сонымен қатар мәтінге төрт қойдым. Одан соң тапсырманы орындауға бес қойдым. Ол неге десеңіздер, жаңа кішкентай сәбилер шықты ғой, балалар. Солар мен жүрегімді елжіретіп жіберді. Сол әдемі болды. Сол үшін тапсырманы орындауға бес. И я бы, наверное, поставила вам все пятерки. Мне все очень понравилось. Спасибо. Жалпы выполнение задач бес, мәтін төрт, выступление төрт, сол қобалжу, сол жақтар. Рахмет. Я просто делала большую ставку на Айзаду, на самом деле. На мой взгляд, вот та небольшая работа, которая была проделана за эти буквально несколько дней, она, в общем-то, налицо в любом случае. Конечно же, ты переживаешь, ты нервничаешь, это все пока что еще сказывается. Все придет с опытом. Рахмет, Лике. Бірағымда гүлі сүрдім қайдағы қызғалдақтар. Дұрыс бұрыс, бұл әңгіме шексіз. Сен де мен де, шексіз білем. Жай етсін, кешір, ей, білесі сен. Дәп жаным бәрін ұмытайық, дым-дым-дым. Қалмаған шайынды ұрысайық артына. Дәт-дәт, құсылайық.
Дома. Бәрі нормально. Өзімді сүйтіп алдайын. Дап жаным бәрін ұмытайық. Дым-дым-дым. Қалмаған шайынды ұрысайық артында. Махаббат туралы тақырып қой мынау? Жартылай махаббат, жартылай. Жалпы идеяның өзі неде болды? Мысалы, сен қызыңмен ұрысып қаласың. Яғни, мысалы, сен бөлмеде отырсың. Қызыңмен бірінші ұрысып қалдың. Ұрыстың басы басталды. Сен сыртқа шығып кетесің де жынданып жананды жүресің. Одан ашуың тарқаған кезде жаңағы мені көшелер сүйрейді деп басталады. Сол жерден мәтін ақырын басталады. Сен сосын барып үйге барасың, ұрысасың, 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 кішкене өзің ішіндегі энергияңды шығарасың, айтатын сөзін, жаман сөзін бәрін. Потом барып соңында тәтті қосылайық дейсің. Ой-ой, тәтті қосылайық болса, жаңа мәтінді ұмытқан үшін өнер көрсеткенде 4 қоямын. Мәтініңе тәтті қосылайық дегенің үшін 5. Рахмет. Тәтті қосылғанын жақсы көреміз бәріміз. Енді тапсырманы орындауға жаңағы мәтінді ұмытқаным қатты ұнамай тұр маған, сондықтан 4. Выступление 4, текст 5, выполнение задачи 5. Рахмет. На самом деле так хорошо отработал, ты такой классный, ты такой гармоничный на сцене, и поешь красиво, и тембр у тебя классный. И несмотря на то, что я очень вчитывалась в текст, я его не поняла, потому что он, видимо, очень концептуальный, то есть это, как говорится, не для средних умов, наверное, да? Нет, ума-то хватит, но просто это надо фантазировать во время прочтения. А, фантазировать, да? А, все понятно. Ну, я, видимо, уже совсем старая, что фантазировать у меня не получается никак. Потому что все-таки текст, понимаешь, нужно, чтобы он все-таки был доступным. Да, понятно, что есть такое понятие, знаешь, даже в литературе, в искусстве есть такое чистое искусство, да, искусство для искусства. Но вот такую концептуальщину не воспримет, ну, большое количество народу. Просто фантазировать, ну, видимо, да, с фантазиями уже жестко плохо. Вот. Но в целом для меня это было очень прикольное выступление. Мне понравилась аранжировка, мне понравилась вообще подача сама. То есть как-то так. Единственное, вот с фантазией сложно все. Может быть, в рэперских кругах это норма, но я считаю, что любой человек, какой бы он ни был там крутецкий, артист, он должен быть в быту скромным и уметь разговаривать, в принципе, с людьми. Я за выступление ставлю 5. Текст для меня непонятен, ну, собственно, я никак не могу отнести это к отсутствию у себя фантазии. Я ставлю 3, 3, потому что мне непонятен текст. Ну, честно, я не понимаю смысла. И выполнение задачи в целом 4, потому что, ну, все-таки так, как это рэп, все-таки мне тоже было маловато рэпа. Мен түсінем, егде маған ментор кеп айтса, екен ол адам, рэпте жүрген адам, ол білет. Рэптің не екенін, және вокал, және басқасы не екенін біледі де, мысалы. Сонда екен адам кеп айтса ма, рэпті сенде рэбің аз деп, рэпер кеп айтса, мен оны түсінетін едім жалпы. Бірақ адам, мысалға деген продюсерлер, олар енді көріп атыр рэптің не екенін біріншіден. И одан келіп, жаңандай сонда сын айтқан кезде, мен ол кісілерге түсіндірім келді, бұл олай емес негізінде деп ше. Айбек вообще красавчик, маған Айбектің барлық айтқан өлеңдері, вкус, екеуміздің вкустарымыз көп негізі ұқсастығы бар. Короче, бит, текст, текст демей қояйын, бит вообще сам трек, он идеальный, маған ұнады.
бірақ рэп енді рэп жағынан аздау, как всегда. Да. Рэп аз, бірақ рэп жоқ емес. Рэп жоқ емес, бірақ рэп аз. Ой, ну сейчас такой рэп пошел, видишь, из-за этого. Ну, Дрейк, көп қой тойлаймыз. Да, сен соған кішкене трендке не істеватсын, а так былай послушать, очень хороший трек. Так, выступление, как всегда, идеально сенде. Мне нравится. Насчет неге задача жаңадай шоуға неге сен менторлеріңе екі қоям да мен, саған бес қоям. Текстке особо қатты түсінген жоқым, бірақ өмір бойы қазақша оқып келатырмын, бірақ особо қатты вникать, может, мен фантазиям жетпеген шығар, может. Текстке төрт қоям, выступление бес. Мен қоса салайыншы, жаңа выступлениеге неге бес қойдым, неге менторлерің екі, саған бес дедім. Себебі кішкене шоу жағынан менторлерің аз жұмыс істегенін көрініп тұр да, ал сен шықтың да, короче, білдірмей жауап тастадың да, короче, задачаны өзің істеп тастадың ғой, короче, без никаких там менторов, короче, өзің істеп тастаған үшін рахмет. Менде выступление 4, текст 4, выполнение задачи 4. Мне вы в прошлый раз очень понравились, очень просто. Вы мне понравились и сегодня. Определенно, вы очень артистичный, талантливый молодой человек. Только единственное, я не поняла, это был рэп? Да. Это, знаете, такое сейчас, в данный момент, во всем мире. Я поняла, что вы были в тренде. Но я понимаю, что вы в тренде, да, и я понимаю, что сегодня на нашей эстраде поют так. Но я не услышала, что это был настоящий рэп, к сожалению. Да? То есть мы сидим не на поп-конкурсе, да, когда сейчас в тренде именно это. Вы были в тренде, я согласна, и вы вообще очень талантливый. Но, к сожалению, я не услышала то, зачем я сюда пришла. Я абсолютно поняла ваше выступление, абсолютно, потому что я абсолютная попсовичка. Да? И это было очень попсово, на мой взгляд. Но мне понравилось. Но мне кажется, что именно в рамках этого конкурса это немного не то. Спасибо. Для меня лучший на этом конкурсе. Спасибо огромное. Но давайте я, наверное, выполнение задачи все-таки 3. Извиняюсь. Выступление, конечно, 5. Бесспорно. И текст... Вы знаете, вы вот сейчас сказали каждому фантазию. Вы, конечно, наверное, умные, и мы не такие умные. Нет, и я, до нас я не совсем дошло, не это, то, что вы хотели сказать, ввиду. Да? Поэтому... Просто можно сказать? Да, извините, конечно. Конечно, Лохонара. Я не имел это в виду, то, что у вас там фантазии нету. Это просто мой полет фантазии, в котором я вот так увидел эту картину. Да, я вас поняла. Но мы же женщины, понимаете? Мы же сразу цепляемся. Извините. Да, поэтому это очень женское. Поэтому троечку, извините. Всем привет. Кейде аспанға ұмтыламын мен, тастап бұл есептелген әлемді. Бұл көңіл жол іздейді әлі де. Күнде сынап шаршаған әлімді, ұшқыр тастармен түсілген соқпақ, ұмытпағандай аяқтан тамған қанның дәміні. Көздерім сөнген керек емес ем, жүрекпен сеземін айналамды. Түн мұңын шертеді, ал мен онымен бірге. Жасайтыным көп, асықпайым қайтуға жерге. Ғарышқа ғашықпын, маған сәулесін шашқан. Уайымдама, сағынсаң даусын қала. Сағынсаң даусын қала.
жүмкө эмес өзүмен алатын чексиз сапарда жүктүң кереги де жок сапарга чыгатын адамга белгиси жок серигим белгилүү арманым кулаккабым кроссовкам бәрі биледи сол баягы сурактарым кейде орынсыз кейде шектен чыгат өзүмдө билем олардын бәрине жооп таба алмайм бәрі бир жүректің жарасына тамган дәрі бул сол себептен де осы өнерге есепсиз әлі кулмун түннүң баурунда жулдуздарга колумду созуп жооп берчи түн уакыт кетти ма менен де озуп кайда жогалды ишимдеги жылындаган отум айт ким кинәлі буган жок мен жалынбайм токтоп мүмкүндүктерим мыңнан асат әлі үлгеремин үміткерлік дәрежесінен де көтерілдім термин үнсіздік сенен де жақсы әуірі тозақтың үндемей жүрген тілімді басында сен ғой қозғалтқан енді көздерімді сөнген керек емес ем суық айналамды ыстық жүрегіммен сезем түн мұңын шертеді ал мен онымен бірге жасайтыным көп асықпайым қайтуға жерге ғарышқа ғашықпын маған сәулесін шашқан уайымдама сағынсаң даусым қала сағынсаң даусым қала сағынсаң даусым қала. Рахмет. Маған жалпы ән ұнады. Бірақ жаңағы өнер көрсетуде басында вокалдық бөлікті солай сол жерде тұрып айтады, сосын рэп басталғанда бері қарай шығып бір сондай бір не болады, бір жарылыс болады деп күткен едім да, бір тарс-тарс-тарс бір сондай маған жетпей қалды да. Маған жетпей қалды. Сондықтан да мен өнер көрсетуге 3 қоямын. А мәтін жақсы, мәтінге 5, а жалпы тапсырманы орындауға 4 қойдым. Рэп это искусство, на мой взгляд, большое. И поэтому, когда вы его читаете, вы конкретно должны заниматься ритмом, во-первых, да, где вы слетели сразу в первом вокальном, скажем так, куплете. Вы слетели с ритма. И во втором куплете, когда вы начали читать, вам просто не хватает дыхания. Да? То есть вы не работаете с дыханием, а рэп — это в первую очередь очень хорошо поставленное дыхание. Да? Или наоборот? Нет, я в там некоторых местах у меня там дыхание перехватило, как бы на эмоции, может быть, или может моя ошибка, не знаю. Мне не очень понравилось. Мне понравилось ваше выступление, но мне не хватило вашего профессионализма. Спасибо большое. Кайрмасы баягыда сен руки вверх тыңдаган чыгарсың кезинде, тыңдамасаң да айтар болай. Соған кыса кетті, о-э-о дейтін бір өлеңдері бар еді солар. А, Кайрмасы ма? Да, да. Ну, этот, в детстве нам отец пел эту песню. Я просто тұрстағам ғой. Сол мәтін және тақырыпты орындауын бес сахнада, ну, выступлениен бана шыңғыс айтқан себеп үш өкіншке орай. Болды. Я скажу свои оценки, да, выступление 4, текст 5 и выполнение задачи 4. Спасибо. Просто можно узнать, вот в каком вы состоянии находились, когда писали этот текст? Почему именно эта тема? Она достаточно сложная и довольно-таки такая, ну, не для вашего возраста, как мне кажется. Ну, не знаю, просто состояние такое было. Да. Ну, я говорить много не буду, мне понравилось выступление, мне понравился трек. И, в принципе, здесь не нужно было никакого шоу, здесь не нужно было ничего лишнего на сцене. И все, что вот я увидела, меня вполне впечатлило, удовлетворило, да, за, ну, скажем, за исключениями вот тех замечаний, которые озвучила Бахмах Сатана. Но в целом мне понравилось все, и я поставила 3 пятерки. Спасибо.
общем, текстқа бес қойдым. Выступление, енді осында өзім күткеннен кейін тоже выступлениеге бес қойдым, а выполнение задачыға кішкене енді. Выполнение задачи деген не ол? Задача кәдімгі шоу, жаңа общий теман ғой. Сол кішкене енді шоу бұған особо керек жоқ, бірақ сонда да бір кішкене бір нәрсе күткен едім, ондай бір. Соған 4 қоямын енді. Мне тоже все понравилось, все отлично, все ништяк. Но мне кажется, вот сюда бы именно залетела бы балерина. И она бы здесь была намного лучше, бы она бы сочеталась здесь. У меня выступление 4, текст 5, выполнение задачи 3. Рахмет. Таких треков очень мало, чтобы меня трогали прям до такой степени. Мурашки были по коже. Спасибо, бро. Не, братан, крутое выступление, я не пойму, почему такие оценки. Нормально. Вообще про дыхание. Тимой, классный. Ну, если... Я алдыга бригадан, сөйлесек, негізі ғына ташым ба, эй, үндемей төр аласым ба, өтірік көп естігенде, шындық қатсек естігілме, девшет, мен сенсе ешкімді күтпе. Зымырау да қара яспанға, жұртқа болмас үшін маскара, қимылда, қимылда өмірді кейінді ба, дейінгі, сейінгі нәрімді жол арпа. Маңайыңы маңдайыңы жазылған несіпе мұңайасын несіне үйде жатпа есінеп кім түзеді есіңе көмек керек кезе әрине аттанан солар үшін бол адаман уақыт өте көзі жұмып жұмаққа сүлімейді өмір жұмбақтап жатыс баспай қадам тура жолды тап мүмкіндікті тісте жолы қан арсыздарға оқса бартан сүліме онсыз ауындайлар вара дүймелеп әнің үшін бол үлгі үлінген шеш тіліңді кәне баса ойында болса дереу байымды қашан түсе тайлығың шақтап қалдың ба ішкі дүниеңнің байлығын қажетсемей уақыт Босат ішіңдегі өппені Өмір тағдыр табыс ішуі мафия Бәрі неге реті сол ішеуі Қажетсемей уақыт көлігі Босат ішіңдегі өппені Өмір тағдыр табыс ішуі мафия Бәрі неге реті сол ішеуі Бірінші қағида, ей, есіңнен шығармадым Көрсетпе әніңі мұң, ойла оның денсаулығы Нарам ойдан тез сауығып, өзіңнен жаса басқалар күтпеген жерден Сонда бәрі сені Адами тұрғыда тұз қолыр жолыға жи-жи Көргіні шегеді жи-жи Өте долгынды білімбей Адамды қасиет қал кезде қалсын білімбей Өзіңді жек көрмей тұныш бұл Тұныш болды ұста Ятқа, ятқа қалдырма Сені басық бола теген атаңды Қиялда, қиялда Уақыт өтіп бәріміз кетеміз аттаны Көзі жұма-жұмаққа Сүлімейді өмір жұмбақтап Жатыс баспай қарам тура жолды тап Мүмкіндікті тісте жолы қан Арсыздарға оса барта сүліме Сізді ауындайлар бара дүйбелеп Әнің үшін бол үлгі Әлінген шештеліңді Кәне баса ойында Боса тері уайымды Қашан түсі дайлығың Сақтап қалдың ба ішкі дүниеңнің Қажетсемей уақыт көлігі Босат ішіңдегі өкпені Өмір тағдыр табыс үшуі мафия Бәрі неге реті сол үшеу
Вемер тадр там зашива мавия. Вари лигери ты солнышева. Әріне рахмет. Бұл жерде таза респект. Нажағынан мәтінді алатын болсақты, сахнаға шығу, өнер көрсету жағын алсамда, тапсырман орындау жағын алсамда, дым мін жоқ, шөуді біз. Рахмет. Сенің общий өлеңінен мен гармониясын түсін алмадым. Яғни, деген тым көп болып көткен сияқты. Сосын кішкені дәл ауырып тұрған сияқты олып көріндім. Бір жетпей атқан, қиналып атқан сияқты олдың. Я там арма, братан, сол жағына маған жетпей алғаным, мен сенің выступлениеңе 4 қойдым, текстіңе сөз жоқ, текстіңе 5 қойдым. Былайынша, шоу жағынан алып қорайтын болсақ, негізі маған шоуға мен қарап жатқан жоқ, мен ең басы мен үшін музыка, бірақ бағалайтын болсам, толықтай жұмысты орындауына 5 қойдым. Мәтініңе 5, тапсырмаңа 5, әрине сен дәл түстің. Ал өнер көрсетуіңе неге 4? Жаңа Эйзидің айтып жатқан сөзі, енді сен әнмен бастадыңда нотадан тайып кету мәселесі болып тұр да. Көрдің ба, басы нақты сол түскен кезінде сол жетпей қалды да, бірақ соңына келген кезде бәрі дұрыс болды. Демек сенің жаңағы сөзіңнің түсінуі, мысалы, өте әдемі опыт, тәжірибең сахнаның үстіндегі тұрған. Қалай бастадың, бірақ қалай аяқтадың? Екі бөлек әлем. Он выступил лучше всех сегодня. И, на мой взгляд, он лучше на этом шоу. Почему? Потому что он такой богом поцелованный в темечках. Он это абсолютный артист, настоящий артист. Это просто свыше дар такой ему дан. Он очень харизматичный и по-настоящему талантливый. Мәтінде үлкен бір философиялық мән бар, аллегория да бар, бәрі бар мәтінде. Маған сол қатты ұнады. Ал жаңағы сахнада өнер көрсету де қатты ұнады, сахнада өзін еркін сезінеді, сонысымен қатты ұнайды Аян маған. Сондықтан бәрі бес мен үшін. Вы очень крут, просто очень. Вы человек сцены, вам нужно находиться здесь, и у вас все лучшее впереди, вы звезда. Спасибо вам. Конечно, я поставлю 3 пятерки. Спасибо. Негізінде керісінше сен көз адамның көз алдында басқалардан көп мақтау естіп қойсаң, бірдеңке болып қойса, сенің мойныңда өте көп жүк болады. Өйткені сен бір выступление жақсы болып, екіншісінде өте нашар нәтиже көрсетсең, бірден бәрі жаман ойласты да, типа звезда болып кетті, не істеп кетті, анау-мынау деген сияқты. Аян, сені шоудың соңында күткен бұл, мысалға, сезондық сериалдар көресінде финальный сериясын күтесің ғой, сол сияқты күттік, және сен сенімді ақтадың. Сол алдыңғы турда айтқандай, дайын жұлдызсың, сахнаның адамысың, саған 3-5. Все, рахмет. Все, болыңыздар. Мынаның бәрін кім жинайды, мен жинайын ба? Кімге? Аз уақыт берілді, мәтін
мен мәтіндерім ұзақ болды да, оның жаттаудың өзі қиындыққа түсті, сондықтан мәтін жартысын ұмытқым. Мен кішкене просто жалпы өз ойымды жеткізгім келді, оны дұрыс түсінбей алып, мен сөйлеймін. Для меня это реально большой шаг вперед для себя самой. Кажется, там айгалды бүгін өзімді. Все люди, которые мы видим, знаем, там не стесняются и выдают, а когда стоит толпа и на тебя вот так смотрит, может тогда это, по идее, решающий фактор. Содан кейін, сәттілік, анамын дегенен кейін, да, ұятқа қалдырмайын деп мамамды, солай есім жиналадым. Большому нашему сожалению, к сожалению, так сказать, нашей команды Shine Production, меньше всего баллов сегодня набрал наш рэпер Судок. Наверное, сегодня звезды не сошлись так, как должны были сойтись. Но ты очень талантливый. И на самом деле мы в тебя верим, и наши менторы, ребята, они так переживали, они каждый раз, когда вот вы выходите, они каждый раз переживают, как будто бы сами на сцене стоят. Жеке өзім пікірім. Шынайы тұрғыда артындағы тұрған адамдар, жігіттер, қыз бүгін сенен қараған кезінде өзім дұрыстырақ көрсете алды да, иә. Сондықтан да сен қазір осындай қалыпты аймаққа шығып тұрсың. Сен бүгін кетпейсің. Осы қателіктеріңді дұрыстап, келесі жолы жақсырақ дайындалып, иә. Нәтижеңді жоғары өсіруіңе тілектеспін. Рахмет саған. Бәрлеріңізге рахмет. А я попрошу выйти вперед Аяна. Сегодня ты набрал наибольшее количество баллов. Сегодня ты показал лучший результат. С чем я тебя поздравляю. Но это не повод, опять же повторюсь, расслабляться. Это должно тебя, наоборот, лучше стимулировать и дать толчок к еще к лучшим выступлениям, к лучшей подготовке, к более продуктивной работе, работе над собой. И в общем, вот, собственно, вот так. Я не знаю, вам есть что добавить, ребят? Я тебя поздравляю. Ты лучше. Бәрлерге келесі жолы, келесі этапқа өткендеріңді құттықтаймын және де жақсылап дайындауларыңды сұраймыз. Рахмет бүгінгі өнерлеріңізге. Рахмет. Бүгін жартылай финал, үш лейблдің арғырата жалғастыруы сіздердің қолдарыңызда.